Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ком сағаты тапшыруының чираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның қунағы Татарстанның халық артисті, көп санлы конкурслар лауреаты, жыршы Фернат Сәләхов. Исәнмесез, Фернат әфенді. Исәнмесез. Фернат әфенді, балашақ йыллары ашлы, туқлы, яланғашлы, суғыш йылларына туры килгән шәхесләр белән сөйләшеп утырғанда да, кайберләре менә минем балашағым бик матур, бәхетле булды дип әйтүчеләр бар. Инде сезнең мисалга килгәндә, сез инде тормышлар шактый киләнгән чорда дөньяга килгән кеше, туган кеше. Сез үзегезнең балашагыгызны менә шул шәхесләр кебек бәхетле булды дип әйтә аласызмы? Менә Мөхәммәт абый Мәһдиевнең бар без 41 ел балалары романында яшьлегеңә кире кайтар идеңме дигән сорау, юк, кайтмас идем мин яшьлегемә, ди ул. Чөнки яшьлеге матур булмаганнар әйтә бу сүзне. Менә мин дә балачагыма кайтмас идем. Минем балачагым, мин сугыш 45 елдан 55 елга кадәр 10 ел гомер узган. Инде әтием сугышларны узып, сугыш инвалиды булып кайтып, Мәскәүләрдә эшләп, без Мәскәүләрдә яшәп, без авылга кайттык. Ләкин минем балачагым, ул бердән балачак булу белән бәхетле. Әмма ләкин ул нинди балачак? Ул минем яралы булды. Аның бүтінісін телевизордан сөйләп булмый. Яралы балачак булды минем. Чөнки мин кулдан... Яралы дип әйткәндә ул ничек менә физик яктанмы, рухи яктанмы? Рухи яктан. Рухи яктан. Бердән мин бер кайчанда урам күрмәдем. Менә авыл баласы, мин урам күрмәдем. Мин бер кайчанда урамда уйнамадым. Бер тапкыр урамга чыктым мин уйнарга. Шунда да мин бер малай белән бәрелешеп, тешләремне сындырып, мәңгелек җәрәхәт алып, күзлек кия торган булып кайттым. Һәм башка инде мине урамга чыгармадылар түгел, чыгарга фырсат табылмады. Чөнки безнең өебездә 3 әби иде. 3 әбинең берсе асрауга алынган әби, әти алган иде. Ул сукыр карчык, аны мин көнгә берничә тапкыр шушы фельдшерлык пунктын алып барадыр идем, күзенә дару салырга алып барадыр идем. Һәм шул әбине кары идем. Чөнки әниемнең әнисе, әтиемнең әнисе һәм шушы карчык бездә иде. Мин шул эш карчык хөкемендә. Мин гаиләдә икенче бала, апа бар иде безнең. Безнең апа малайлар кебек, ул бик шундый җыр, бик шук, бик шен һәм бик матур кыз бала. Хәзердә ул исән сау, алхамдулилла, шөкер. Ул инде балачактан ук менә мине атланып, миңа атланып үз эшендә эшләтә иде. Мин һәр вакытта менә хәзер дә мин бөтен нәрсәне балачагым белән кереп калган шушы хисләр белән кемдер әйтсә, нәрсәдер дип әйтсәләр, мин аны төгәл вакытында һич шиксез эшләргә тиешмен. Чөнки әгәр мин аны эшләмәсәм, әтидән дә, ападан да мин җәза күрәчәк идем. Мин әнкәйдән дә, әбидән дә беркайчан җәза күрмәдем. Әмма ләкин минем балачагымның бер бәхетле һәм җылытып торган мизгеле, мин әтиемнең әнисе Миңлегә әбиемнең куенында үстем. Ул мине һәр вакыт яклады, ул мине һәр вакыт ни ишендер менә шул гаиләдә кагылган бала булганга, мине ул гел яклап куенында үстерде. Сез и баласы кебек, әйе. Табигат күрми, авылны күрми, әллә менә хызурланып йөргән балачак булмады мине күз алдыгызга килми, мине балыкка йөрисез, анда су кыйнырга барасыз, балалар белән шау-шу, качышлы уйныйсыз, һәм башкалар, һәм башкалар. Ягъни сезнең бөтен балачак географиягыз менә шушы и территориясе белән генә шикләнгән дигән фикер кала. Бар, балачагымның бар шундый битләре. Мин 2 ел үзебезнең авылдан әтиемнең сиңлесендә яшәдем. Асрауда торган кебек инде ул. Мин бала карадым анда 2 ел. Әтиемнең сиңлесе балалар рәттән 2 сәвия белән вагызны тудыргач, мин җизни эшләйде Мари урманнарында, мин бала карадым. Минем төшемә бер кайчанда үзебезнең авыл кермей, менә шул авыл керә. Аның тау итәгенә утырган өч кенә иде, калган ерактарак авыл, чишмә агып төшә, капка төбеннән су ага, тау башында иянке, шул иянке төбеннән улак белән чишмә чыгып тора. Һәм авыл кызлары тезелешеп, кияндә чиләк белән шуннан су ташылар. Менә минем җырларымда да һәр вакытта да картиналар сурәтләргә кирәк булган вакытта шул картинаны сурәтләп җырлыйм. Табигать белән бәйләргә. Мин анда безнең бакча башында гына инеш, бу якта күл. Әмма миңа балык тотарга барырга булмады. Балалар, башка малайлар балык тоталар иде. Мин йөгереп кенә барып карап киләләр иде, чөнки минем кулымда балалар иде. Чок каткыш. Менә
Маңаршы берген интервьюларыңызда сіздің бір шунды жүмләгіз істе қалған, менім ешім турында ойлағаным йоқ дейсіз. Ойларға уақыт йоқ ма, сәбәп йоқ ма, әлейінде тіләмейсіз ме? Тіләмейм. Не үшін? Әгер мен шушы еште деп ұтырсам, қазір мен 63-ші еш, менің де қазір жырлау иллары білен де пенсияға шыққан кіші, әм ешім жетіп де пенсияға шыққан кіші. Мен пенсионер деп ұтырсам, кіші шул ешінде неше ұл өзін хисите. Чөнки әлі мен эстрада сәхнәсінде ішілім, әйіл эстрада сәхнәсі ешлікні ярата, ол ешлікні сүйе, анда мәхәббәт торында жырларға керек. 70 яғына шыққан қартының мәхәббәт торында жырлап тұруы, ол бір сәйір нәрсе болып тұйдырға да мүмкін. Шома көре ешіңні ойлап ұтырсаң, сен шул ешікте болырға дейшсің, ішке халетің білен. Әу, менің ішке халетім ол бік еш. Әміне, біздің бетінде көп артистларымыз, саңғат әхілләрі, олар бет түгерек, туған күндерінде юбилей датыларын сәхнәде белгілеп өтелер. 50 яш, 60-70, мені маңа нешік қарайсыз. Ол не дейді болса, өзіңізге планка қойым ол, әлі сіз аны модыға ғына еріп, бәлкі өткересіз мәлі, керек мұл, керек түгіл мен? Йоқ, кім үшіндір мәлкі модыдар, әмінен менің өзім үшін ол бір нендейден моды түгіл. Чүнкі кіші еші екен, кіші нәрседір үшілі екен, есеп-хисап ите екен, ол әр вақытта да бүтін қағазерді итоға деген жер бар. Нәтиже, сен өзіңнің үшіләген үшілеріңі, қылған ғамәлеріңі жауап тұтарға, яғни отчет берге тиіс боласың. Мен 50 яшымды да өздірдім, Сәйдәч есіміндегі зор концертлар залында оркестр білен өздірдім, 55-шімді да оркестр білен өздірдім, Анатолий Иванович Шутик оркестры білен, қатлаулы жырлар, қатлаулы программалар. Шынки менде ол... Біз әр вақытта да синтезаторға қошылып, баянарға қошылып, өзі біздің ижаты біздің шылай істіреп алып барабыз енді. Ол фұрсатта, юбилейлар фұрсатында, біз түрлі дайырелерге, түрлі кабинетларға ғаризалар язып кіртеміз, әм шыл вақытта оркестрлар алу мүмкіншілігі туа. Мені шыл вақытта менім өзімнің жырлаған, өзім тауып алған бік көп халық келері, Фәннәр Академиясында отырған, дүния бойлап жиған фольклор жырларым бар менің жырлаған. Шыларына оркестрға да қошылып, яңа шай жаңғыратырға бір фұрсат болғанға, мен бүтін өзімнің шушы 50-лерінде, 55-лерінде, 60-ларында шыларына қолданыр үшін, әм халық алдында, өзімнің тамашашым алдында нәтиже тұтып, мені мен шушы иылларда сіздің қаршығызда мені шушы ішілерін ішіледім, сізге рәхмет, сіз болғанға мен бұларын ішіледім деген бір нәтиже шығар үшін ішіледім. Яғни бұл сізге әтігі ешіні көрсеті өгін әті өгіл, ешті бір ешті нәтиже ясау үшін әті өгіл, ижат үшін нендедір таған бір мүмкінлік ашып, Әлбәтті, сен ижатта қойнап тұрасың, сен ижат итәгеті ешің. Ешіні көрсетір үшін әнің паспорт бар. Бек әйбәт көрсетіп тұра ол, ашып қыра қарайсың анарға паспортына. Сенің ижатыңны, сенінді нәрселерге еріштің, сен халықны нәрселерден тәрбиелерге тұрыштың мы, ана өзің халыққа еріп жүрдің мы, сен халықны, сен ерті қылдың мы, сен нінді дәрежеде өзің сәхіз болып өстің мы, мұна шол әйбіріне әр вақытта да көрсетірге, әм еш болуңға да, сен нәрседір бір өзіңнен өрне көрсетірге тиісің. Әлбетті. Сізіні трагик язмышлы кіші деп әйтірге мүмкіндір. Сіз мұна өзіңіз де ешірмедігіз, шолық вақытта артық зұр көп етіп сүйленіп те ермедігіз. Міне 28 яшында сізге табиблар деп әйтік, шундай бұл енді сен ешемейсің деген қарар шундай шығарғанда, сіз алға таба ешерге қоян қам нешіп күш таптығыз? Міне ақылым еш кебілмеген мен нәқейсен бәтінің біз ешлігім деген жарын жырлыйбыз. Ақылым ешке білмеген мен шол қадар өзәлігін ешлікінің де. Иқ ешшағым, жүлер шағым деп тәжірлігіз. Мені шынлап табиғат кісіге шонды ешлік бере, хым шол ешлікті кісіге жүлерлікті бере. Жүлерлікні бере ол яманышлар қылып ермесін үшін түгіл көп нәрселеріні жеңіл сәрек ұздырып жевер үшін. Мені қазір үлкенеге шынды ақсақал болғаш, бүтін нәрсеге башқа әйбірлерге, шол ешіліктегі болған әйбірлерге бүтін нәй екінші яқтан қарай башлайсың. Әуіл вақытта, врачлар, менім әлі янымда, ешті 8 айлық ұлым бар еді, врачлар шоны, шол сөзіне мен айткенде. Флор Гаевна Тагирова бар еді біздің фониатр, Советлар Союзында үш күн әкішілерінің бірсі, Стрельченко Дмитриев Флор Гаевна Тагирова біздің Татарстанға бүтін елден келіп деваланылар еді. Шол фониатр мені жетекілі врачлардан врачларға алып берді. Әм шол вақытта мен көзіме қарап айттілер. Ол врачларға, ұлтабипларға
рахматле. Ниндидер бір тігі яшырын жүмлелер білен түгіл. Біріншіден менің медицина білімім бар. Олар біріншіден документларын яшыр алмылар еді. Йоқсың қалғансыз. Мен тігі сафтатар жәткенде құлақ артына ғына енді. Хәм Құдай тәғәлі мен ердем еткендір. Бүтінісі язмыш, бүтінісі. Құдайдан берілген ғұмырыны ешесің. Әлбәтті, ол бік яман айбір, ешемейсің деп сенің 28 жасында көзіне қарап айтсалар. Мен еше ешекмін дейдім, мен жұрлай ешекмін дейдім. Операциядан сыңда біздің Мәскәуде алып шыққаннан сың, 9 күннен сың қарадылар консилиум. Флора Гаевны менің білен Мәскәуде бірге больницада айтты, ол докторс кейін езайды. Сонда Михаил Яковлевич Полунов, мені операция саған хирург, айтты, а он может еще и заговорить, дейді. Сілеші тұрында сөз бара, шынке мен сілеші мәсіқалі дейдім. Флоргайны шылу ақта айты, он еще запайот, дейді. Жырлай шақталды. Әгер бұ пациент, пациент деп айтыларынды, бұ пациент жырласа, бұ Мересиев болашақ вокалда, дейді. Шынке менім жырлау үшін, менім мінәқар көрсетсе, менім бірді мұнда, тігінде мұнда кәріп шығып жүрейінді. Әмі ләкен жырлар үшін жіпсілер, сіляскылар, исен сау. Оның дұғасы кесіп алынған. Шоңа көре, аларының әйткен сүзләрі меңа трагик шырақ болып яңғырамаған. Бұ ешілік жүлерлігі біленгіне. Хазір меңа әйтселер, мен ойланыр едім. Мен бәлке еңден да депрессияға кеткен болар едім, менің деп шоуын. Йоқ ол вақытта мен, шынке менің бік жырлысым келейді. Әлі менің үстімде бік көп бұрышларым бар еді. Мен консерваторияда бік ауыр оқыдым шыл ауыруым арқасында. Мені профессор Хисматуллина оқытты. Ол бік шанайды менің шыға-шағыма. Біріншіден мен оқыдым башта консерваторияның де башқа педагогта. Ол педагогтан мен бік жоғары нотлар білен келген кірші. Мен бүтін әйтубен түшіп жырлай алмас халге келдім. Зүлікі Хисматуллина мені Нәзіп Жигановқа, мені ол вақыттағы шәхсілер, Нәзіп Жигановқа алып кірді де, Әлі біз Финат Афенді, сөзіңізді біраз бөлдірәм, біз әлі консерватор үшеріне үйләніп айтарбыз. Міне, шындай ауыр уақытларда бейті күші шарасызлықтан ол үзінен ендер нәзір дәйтен, ендер сүзбді бейрі. Міне, бұл қиынлықтан шықсам, міне, шулай ішілер едім. Кімдір дин елінде кіріп бейті намазға баса. Сізді ол уақытта, міне, ендер ұйлар болды мы? Әлі андай ұйлар ұйларлық дәрежеде түгілейім әлі. Мен Құдайға шанам бардыр бірдір, әмәләкен мен фанатик дин күшісіз түгіл. Мен намаздағы күшісіз түгіл. Сол вақытта мен Құдай тағаля мен аярдам етер, әнім де есен еді, дұғада болды. Менің қатынымның әнісі де дұғада болды. Сол дұғалар мені ярдам етер, әм мен бік шанғаным әбейімнің дұғасыдыр дейіп. Чынки мен әбейім ғымыр бойы жылы-жылы дұға қылды. Тілеклер тіләді. Сол тілеклер барсы да қабыл болғандыр. Менің мен әшу шану бала шақтан алған дейшосы дейіні тәрбие, әбейімнің тілеклері мен қабыл болашағына мен ішіктір ұшанып ешедім. Әм менде бір неде депрессия болмады, менің мақсатым бар еді. Мен мақсатыма бардым. Мен жырлысым келді. Мені ялғыш мені екінші-інші ұтқа кіртіп жіберділер. 10-шы класта оқығанда мені тыңлап қарадылар да бір жүрші. Сонынан зұр жүрші ол өзі. Әмәләкен білдім бірінші әкші әшіла деп әйткен. Бір неде тауыш еқ, оларға да мүмкен түгіл деп. Ол вақытта шыл 5-шы ұтының бөсіне барып кірдім енді мен. Шоңа көре мен бік қаты қиялландым жүрші боларға. Менім Илхам абайлар кіріп боларға, Әлфия апалар кіріп боларға. Мен ол вақытта Паваротчилар, Абрасовлар бар, дүниеде бар. Бүтінде білмеймін. Әлі бүтініміз сәхнеге шол еларда келген жүршілер Илхам Шакиров боларға келді. Қазір Салават боларға келелер енді. Әр бұрының өз жүршісі. Шоңа көре шушы мақсатыма барғанда менің қибылам бар еді. Қибылама бардым мен. Сіз мен қазір бірәсі сұрауға үлішше жауап та бердіңіз кібік. Мен өзімнің жүрші болашағымны болашақтан оқ біле едім. Сізге мен шол неде да болса бірер білгіш юл көрсеттіме, сіздің мүмкінлігіңіз бар, сіздің ішке тұйымлау хиссе бар еді мұшындай күңілден деп айтегенде. Біздің бейт нәсілде бар. Әнемнің бір туған абысы, Татарстан радиосы ашылғаш, етәңгі жидеде келіп жырлағаннар алар, шол басып жырлаушылар болғаннар алар. Әм аны Татарстан хүкіметі соғыш башланыр алдыңдан Мәскеуге консерваторию құрға жіберген. Шыл консерваториядан өз тілегілі соғышқа кенкен. Лирик-драматик тенор ол. Соғыштан әлініп қайтмаған. Аның бізде пластинкалар бар.
мен кішкенеден патефон тыңлап, патефон итеп, Шошар Айбабы жырларын, һәм башкаларын тыңлап, үстем һәм һәр вақтада артист буласым келді. Ол қаннан келе тұрған әйбір. Немек, бұл сіздің нәсілде? Да, әнием де жырлады, бик маңлы жырлады, 90 жасқа қадар ешеді. Мен үшін өзіңіздің мына шулай енді артист буласыңызды біле тұрып, ішкі тыйымлауыңыз һәм қуаныңызда, нәсіліңізде бола тұрып, медицина жолын сайладыңыз. Мен айтып кеттім, мен 10-чы класта оқығанда бірден тауыш жоқ, бұларға да мүмкін түгіл, басқа институтқа барыңыз дейді. Мен мектепте жақсы оқыдым, шақыра медицина институтына. Барып, ешіріп, бір кімге айтмеше. Чөнки ауылда паспорт бермейлер еді, 2 жылға қалдыралар еді, ол жылдарда, 70-71 жылдарда, жігіттерге, күтіктерге, қыздарға сиыр сауырға қалдыралар. Мені ауылдан институт культураға юллама жіберділәр, қағаз берділәр мені паспорт алар. Сонда кірсем, қайтам да паспорт алам енді. Мен медицинаға барып кірдім, біреуге де айтмеше, һәм ешіріп оқыдым. Чөнки менің паспортымды алырға мүмкіндер деген, міне сондай. Міне бұл өткен жылларына, сіз бетінен анда 2 жыл ярым тересі оқисыз. 4 жылға яқын. 4 жылға яқын. 4-ші курста. Бұл сіз аларыны міне Зояға өткен ғұмыр деп санамсыз? Жоқ. Язмыш тарафынан берілген, мен ол жылларында бір нәрседе жоғалтмадым. Мен анасын көштім Кешкенеге де, заочныйға да көштім. Түзілішлерде де ішледім, зауытларда да ішледім. Шулай оқып бердім, һәм мен армияға қашып кеттім. Чөнки білдім, мен шулай жүрсем қазір, шулай қалашақмын. Мен бір нінде медицина комиссиясы да өзмеше, менің екі туған апам шул комиссияда отырады. Найля апам айтам, Найля апам менің армияға кетем. Ертәкел біздің комиссия, мен документтерін әзірлеп қоям. Мен келдім, бек фрайер кебек киінген едім. Солай айтып қарадың да балкон. Сейсеріп кіне қарады. Айе, бек сейсеріп кіне қарадылар, енді шылырдап тұра. Неге, қоя барасын келе, қазаннан ғана кетерге, тілесен енді еге, қыт жер астына, қыт жер үстіне, қыт су үстіне деген секілі. Солай айтып, мен Челябинск 70 деген бір жерде ішкішілерді қызмет етіп қайтты. Қайттым, һәм армия бек қаты ярдам етті. Ол сізге тұрмыш мектебі болды ма? Бигерәк тә мин анда физикадан шанап кайттым. Һәм минем тавышымныгы да, мин кайттым да туптыр консерваторияга кердем. 1977 ел. Мин консерватория ректоры танылган композитор, профессор Нәҗип ага Җиханов сезне тыңлап караганнан соң, тавышыгызны татарчага әйтсәк инде үзегезне сәнгати яктан шүкәртеп, тавышына тимәгез дигән сүз бирде. Апкультурте моган тимәгез дип әйтте. Тавышына тимәгез. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, консерваторияда табигый тавышны үзгәртергә дә мөмкиннәр, ясарга да, куярга да мөмкиннәр, бузарга да мөмкиннәр дигән фикер калмыймы? Нешін сіздікін әтимәділер? Бүтін жерде бүтін нәрсені бұзып бола. Түзілішті де ішіліп түшерілік етіп, ішіліп қойып бола, шақтыларда жемірліп түше, ол біздің жерсен қатында де бұзарға мүмкіндер. Яғни мұнда бұл түрлі білгішілер бар. Ұстазлардың уақытында көріп алып, дұрыс юнәліш беру. Әлбәтте, біз консерватория тарихында халықшан бөлік ашылғаншыға қадар, консерватория тарихында үш кіне кіші оқығанбыз. Илхам Абай оқыған, Зухра Сәхәбиев оқыған. Біз мақсус программа білен оқыған үш кіші. Академ вокалға түгіл, халық жанжырлар үшін, менің тауышым шоңа яраклаштырылған, шоңа Құдайдан, табиғаттан туған. Хәм Зүлейха Ақтауылына мені шул юнәлісті алып барды. Гәрше мен опера классларына ердім, опералар сдавайдым, тапшырдым экзаменлеріні барысында, хәм мен шушы юнәлісті оқып шықтым. Міне, сіздің хүнеріңіз бойынша вазифаңыз деп айтайық, композитор һәм шағыр әйтергә теләгән, язган хисне, кишерешне, сүзләрне дип әйтик, мәгънәне тамашачыга җиткерү. Менә бу һәр вакытта барып чыгамы һәм тамашачының күңеленә урын табар өчен нинди юллар узарга туры килә? Монда инде синең консерватория белемен ярдәм итәргә тиеш. Консерваторияда буңа бу ысулларга өйрәтәләр. Образга керергә, тауышың білән, мүмкіншіліклерің білән ашырға, сен нендейдір бір жырдан 3 минут ішінде, 4 минут ішінде зор бір спектакль ясы аласың ма? Әлі сен бұлай жилбәзәк рәуіштегіне сөйләп шыға аласың ма? Еллар ұзған сайын, мен баштағы ижат ішәнліге башланған вақытта, мен 81-ші елда 3-ші курстан енді филармендерсі башладым, шол вақытта ішләнген язмаларымны қарап, тыңлап қарайым да, бар мен үй алмаслықлары, бар бүтіндей тыңлысым келмегендері, бар бүтіндей екінші етіп берілгетілген. Чүнкі енді еллар ұзу білен, сен көрген трагедиялар, сен көрген шатлықлар білен, олар башқа кешірішілерге кірелер енді. Міне бүгін енді мен бүтіндей екінші түрлі хислер білен,
һәр нәрсәгә инде оныклар, балалар, гаилә, эшләнгән эш, җырланган тамашачылар, танышкан кешеләр, югалткан дуслар, алар барысы да бит йөрәктә. Йөрәк аша, синең күңелең аша, менә шул күңел шелтәре аша син инде шуннан нәкышлый башлыйсың үзеңнең әсәреңне. Әлбәттә, бөтенесе хискә, аңга һәм җырчының ни кадәр югары дәрәҗәдә аңлый һәм аның фикерли, фәлсәфи була белүендә. Менә җырчының дип әйтик, җырның дөньяга туында роле ни дәрәҗәдә бүгенге көндә. Менә без элеккеге буын җырчылары турында сөйләшкәндә, шул ук Сарапа Садыйковлар буыны, аларның иҗат иткән җырларын искә алганда, еш кына менә шагыйр белән композиторның бергәләп каядыр барып кайтуы, хис кичерешләр уртаклашуы, бергә утырып җырны иҗат итүләре турында еш иштәбез, укыйбыз. Бүгенге көндә инде җыр сәнгате ул трансформироваться итеп, күпмедер дәрәҗәдә бүген җырны без сатып та алабыз, сатып та бирәбез. Ниндидер анда яисә аны бер генә автор да язарга мөмкин. Сезнең фикерегезчә, җыр ничек туарга тиеш? Ул менә шулай тандем булырга тиешме, ике кешенең аерым гына да туа аламы? Һәм җырчының роле ни дәрәҗәдә? Һәр заман үз җырын тудыра, һәм үзенең җырчысын тудыра. Сугыш чоры елларында сугыш еллары, аннан соң ачлык елларында ачлык еллары, революция елларында революция җырлары, колхозлашу елларында колхоз җырлары. Һәр заман үзенекен тудырып килгән, һәм шуны җырчы үз тавышы аша, үз күңеле аша. Шул чорда яшәгән җырчы шул чорны тасвирлаган. Һәм менә сезнең әйткән сүзегез, берлектә эшләсәләр, әлбәттә шагыйр, композитор, җырчы бер гаилә дип әйтим инде. Бер төркем булып эшләләр икән, монда уңыш инде гарантияләнгән була. Чөнки бер-берсен аңлыйлар, бер-берсен нәрсә әйтергә теләгән аңлыйлар. Бүгенге көн җырлары үзе яза, үзе җырлый, үзе бии, үзе сөйли. Монда әлбәттә бер кешенең генә. Яхшы, ярый әле ул уңышлы булып чыкса. Шуңа күрә бүгенге сез трансформироваться итте дигән, безнең бит дөнья да трансформироваться итте. Табигатьтә элекке замандарда 40-50 градус суык булса, хәзер инде 15 градус булса, без кәкрәеп туңып йөрибез. Дөнья үзгәрештә, табигать тә үзгәрештә, җир дә үзгәрештә. Монда ул җир гына шулай тутырыклы булып кала алмый. Кичсез аның иң борчыганы мине милли аһәңнәр китүе. Бик күп бүген туган җырлар, алар рус җырыннан, чит илдән кергән европезированный синтез җырлар. Синтетика киябез, синтетика җырлыйбыз. Ә ул җырларда менә шул Сарапалар, Рөстәм Яхиннар, Рөстәм Яхин ул татар романсына нигез салучы кеше, Нәҗип Җиһанов татар симфониясына нигез салучы. Сарапа татар җырларында күп җырларын бүген дә җырлыйбыз без аны. Үз исән вакытында ул хәтта кадер хөрмәттә йөрмәсә дә, ә җырлары кадер хөрмәттә. Шул заманның җырлары, чөнки анда миллилек бар, буыннан буынга күчеп килгән. Сарапа һәр вакыт Нәкисән бәятләр белән, Рөстәм Яхин, Мустафа Нығыманнар белән. Аларның һәрбер композиторның үзенең шагыйре булган, һәрбер шагыйрьнең үзенең композиторы булган. Җәҗип Җиһановның үзенең симфоник әсәрләрен языр өчен халык көйләреннән, алтын чәчләр, анда Муса Җәлилләр. Опер сәнгате дә, ә опер сәнгатенең нигезендә бик күп очракта рус операсында да, шетел операларында да, Тоска, Травиатлар барысында да фольклор ята. Фольклор. Фольклорны ул халык үзе тудыра. Ә бүгенге заманда без нинди халык? Шул халык бүгенге үзләрен тудыра. Сугышлар юк, тамак тук, эш бүтән, эш юк. Җырлыйбыз да җырлыйбыз. Завод, фабрикалар жабык. Һәм заманның җыры туа. Сез әйтәсез, элегрәк без артистлар, сәнгать әһелләре җыелышканда сәнгать турында күбрәк сөйләшәдер идек. Гел сәнгать турында. Хәзер күбрәк акча турында. Бу алай булырга тиеш түгел дип саныйсызмы? Әлбәттә. Акчасыз да яшәп булмый. Финансыга без бик нык бәйләнгән. Ну, гомер-гомергә бәйләнгән. Ну, бүген бигрәк тә коммерция заман. Базар мөнәсәбәтләренә кирип киттек. Бөтенләй икенче әйбер. Элек без җырларны сатып алмый идек, бер-ике баянга җырлый идек. Оркестрлар безгә бушка бирелә иде, радио комитет эшләп тора иде. Хәзер радиода бөтен җирдә түләнергә. Җырны сатып алырга кирәк. Аранжировка түләргә кирәк, яздырырга түләргә кирәк. Анда нишләсен? Һәм әлбәттә сөйләшәләр инде шул хакта. Һәм менә хәзер концертларга киләм. Элек без концертларга килсәк, без тавышны җылыта идек, әзерләнә идек. Шул турда уйласын. Чөнки үзебез җырлыйбыз бит. Ә хәзер мин шак катам шәш басыйлар да, каш ясыйлар да, күлмәк ясыйлар.
Һәм бер генә кеше дә үзенең тавышын җылытмый. Чөнки фонограмма. Чок каткыш. Әйе. Әгәр дә безнең спортчылар да һәм башкалар да шулай күнекмәсез генә чыгып китә икән, алар бит ярты юлда егылып үлә. Балет, әлбәттә, шунда ук үзенә җәрәхәт, травма алачак. Балет сәнгате, цирк сәнгате, спорт иң гаделләрдән. Ә без эстрада сәхнәсендә бик зур хилафлыклар кылабыз һәр тамашачы каршында. Тамаша, шоу. Тау-тау. Бик хилафлы. Бүген татар җырына үзгәреш җиле кирәкме? Бүген без татар җырын заманча аранжировкалар белән тамашачыга җиткереп, без нәрсәгә ирешәбез? Үзгәреш җилләрен бик каты тәнкыйтьләделәр инде, әмма ул кирәк. Бу безнең президентов тарафыннан уйлап табылган һәм аның хәйер фатихасы белән эшләнгән әйбер, чиксез рәхмәтләр генә әйтәсе килә. Ә аны ничек үзгәртергә икән, ул бит өйрәтә алмый, аның бит белгечләре бар. Шул белгечләр аны эшләргә тиеш. Сиңа дәүләт күләмендә, дәүләт җитәкчесе сиңа шундый йөкләмә биргән икән, син аны акларга тиешсең. Аны сиңа күпме акча керү исәбеннән торып эшләргә ярамый. Үзгәрү нәрсәдән торырга тиеш? Без нәрсәне үзгәртергә тиешбез? Без ни өчен үзгәрергә тиешбез? Һәм нәрсә белән үзгәрергә тиешбез? Сезнең фикерегезчә, бүген ул акланамы? Бүген сез уңай тенденция, уңай үзгәрешләр күрәсезме? Мин бер нәрсә дә күргәнем юк. Чөнки мин ул үзгәреш җиленең концертларын да күрмәдем. Һәм шул ук үзгәреш җилендә катнашкан артистлар шул ук җиңел шлягер попса җырлап йөриләр. Һәм мин ул үзгәреш җилләренең бер каналдан да, бер җирдән дә тапшырылганын да күргәнем юк. Бәлки мин күрмимдер, ул бардыр ул. Бар, безнең каналда булды. Бер тапкыр күрсәтелгәндер. Һәм нәрсә үзгәрде? Без мендекме югарыга? 2 ел мәсәлән, сез карамадыгыз ди, күрмәдегез, белмәдегез. Сорау мондыйрак. Заманча аранжировкалар белән халык җырын үзгәртеп, без җаваплы тамашачының күңелен төшермибезме дип әйтәсем килә. Ул уңышлы булырга мөмкинме? Уңышсыз булырга мөмкин? Уңышлы булырга мөмкинме ул? Безнең менә шушы тәфтиләүне заманча җырлады. Әйе, заманча җырладылар һәм җырны кемнәр эшкәртте? Безнең Мәскәүдә утырган һәм татар җырының ни икәнен дә аңламаган, аның кулында булмаган һәм татар бизәгенең нинди булырга тиешлеге хакында ул бөтенләй күз алдыда алмаган кешеләр эшкәрткән. Ул анда Европа, рус, ул теләсә нинди стильдә язылырга мөмкин, әмма ул татарча гына түгел. Һәм шуңа күрә ясалма әйбер ул бер кайчан да гомерлек була алмый. Һәм аның чөнки тамыры юк, ул тамырыннан өзелгән. Ә тамырсыз бер генә әйбер дә үсә алмый. Бу табигый. Ничек кенә гаепләшмик, ничек кенә гәпләшмик, ничек кенә бәхәсләшмик, тамырыннан аерып эшләнгән эш, ясалма әйбер, бер кайчан да мәңгелек була алмый. Сез Россия күләмендә, Татарстан күләмендә һәм дә халыкара масштабта төрле җыр конкурсларында жюри агзасы булып эшлисез. Димәк, сезнең багажыгыз зур, күп нәрсә бит ул чагыштырда күнә, шулай бит. Менә әгәр дә сез Россия югарылыгында, Татарстан һәм халыкара югарылыкта чагыштырганда татар эстрадасы, татар җыры, шул ук төрки дөнья эстрадасы белән сез яхшы таныш, без алар белән ни дәрәҗәдә торабыз? Без алардан үстенме, тигезме? Без алардан түбәнме? Менә конкурсларда утырам. Безнең шигъриятебез, җырыбыз бар. Һәм шул җырларны дөнья аренасына алып чыгарлык җырчыларыбыз да бар. Бар. Бик көчле җырчыларыбыз бар. Әмма ләкин дөнья аренасына чыгар өчен татар җыры гына җитми. Бик күп телләрдә җырлый булырга кирәк. Менә мин Карфагенда утырдым, мусульманский музыки. Бишкекта утырдым, алтайский музыки. Берлинда утырдым, академ вокалда. Казахстанда утырдым, Ефәк юлында. Мәликә казах телендә, кыргыз телендә, татар телендә, инглиз телендә, грузин телендә җырлады. Бездә андый җырчылар да бар. Бар, дөнья аренасына чыгарга. Һәм мөмкинчелекләре бездә бар. Шуңа күрә безгә ул аренага, ул биеклеккә чыгарга тырышырга кирәк. Бар. Без моңсыз да, җырсыз да, көйсез дә һәм мискин дә түгел. Безнең күрсәтерлек җырларыбыз бар, җырчыларыбыз бар. Аларны табып үстерә генә белергә кирәк. Шул юнәлеш өчен үстерергә кирәк.
Мақсатшан. Аршақырына апарып жырлатырға түгіл, дүния аринысын ап шығып сырып жырлатырға керек. Біздің ол Раязлар, Филюслер, Илшатлар, анда бекшәп жыршыларымыз бар, ешлер де бар. Мұң ол барлық халықта бар, деп әйткен фикіргізіні іштім. Әлбетті. Мен әлі біз мұң ол біздің Татардағына бар, ол башқа тілдерге де тәржіме етілмейді, біз әлі шуын білі құрыланып, мақтанып ерейдік. Демек, мұңсыз халық ең? Ең. Құдай тағы әлі барлық милетлерге де тегізетіп берген. Олардан ешік шағыласың, ярай, бізден мұңны енді көпмедір дәрежеде аңлау формасы бар кібік татарларда. Біз өз мұңымызды аңнайбыз. Башқа мұңыны біз аңнамасқа да мүмкіндер біз. Шынки ол біздің қанымызда, біздің ана қарынында ұйырғылмаған. Біздің өз мұңымыз бар, өз кешірішіміз бар, өз үректейбішіміз бар. Мұңның сөзін тәрзімегіне етілмей ол. Мен операциятырында ашылагенде атқазанған есімін берділер, әм характеристика язылар. Абладайыд большы мұным деп. Мене сіз әрменлерінің, грузинларының мұңларын өзбәклерінің. Бір инструмент бар, армянский дудук деп айтылар енді, ол үріп тұтырылатырған. Сіз әрмен тыңласа, бір нінді әрмен болырға керекті өл. Көз ешілі қыз крокодилын ағып түшесек. Шынки ол біздің мұңға, біздің кешерішке бек яқын. Ол шол қадар тиріні пішіріп, яңғыр етірған музыка. Барлық милетлерде де бар. Мен тау башынан түшкенде күтулерге қарап тұрам, ешіл үлінісінде күтулер ерей, оның да мұңы бар. Табиғатының да мұңы бар. Табиғат барлық милетлерге де мұңы тегізеті берген. Біз өз мұңымыз бұланға, өз мұңымыз бұланға. Ол біздің кі, біздің мұңы ол. Біз шулай аңлайбыз, біз шулай кешіребіз, біз шулай мұңыланабыз. Біз шул ұшырақта мұңыланабыз. Шуңа көре ол бізге бек яқын, әм біздің кі деп етебіз. Сізге ижат юлығызда дүнияның 40-қа яқын елінде болырға тұрдыған. Өрді жер елінде ішілеген. Татарстан ауылларын енді мен айтып татармым, Россия түбеклерінде. Міне, сіз барған, шығыш жасаған жерлерде бүтін татарлар да, олар бір түрлі мі? Олар барысы да дұл стату яшы мі? Әлі сізге оларыны қой уақытта бірләштіріп, дұлсаштырып, ерге де тұры келе мі? Келе. Бүтін дүнияда сондай нақ дұстылық бір милетте де бола алмай. Оның бар қаршылықлысы, бар бір дұст яшағандары, бір ғайла болып яшай білген жерлерді. Біз енді соңғы жылдарда үш татар болсақ, бес партия түзірге үйреніп кеттік. Барлық, әр бір мұхитінің өз тамашашысы бола. Шушы мұхитте тәрбиеленіп, ол өзінің күн көріші білен бәйленген. Әйтек, Балтық бойы елдерінде. Олар бір шақты рәхәтте яшайлар. Ол өзінің елін жерін анарда жерсу болса да, ол жерсуіні бүтіндей башқаша қабыл еті. Әбар Өзбекстанларда, Қазақстан далаларында қайта алмыша, адашып қалған, ешірекләрі инаны мүмкінші болғаннары қайтыр яқап, туған яқларға бек көп тартылдар, әмі қайта алмағаннары да бар. Мүмкіншілігі йоқ, мадди туғаннары йоқ. Оларының зары, оларының таттар жерсісін қабыл еті бүтіндей екінші әйбір. Мен Ташкентта енді маға ұзақ жылдар бар, Илхам абай білен гастролерде ергенде, бізіне бір ғайлеге қонақ қалып кеттілер де, сонда жырларға құштылар енді. Илхам абай табындарда бір қашанда жырламай. Ол енді мен айда, олым жырлады дегеш, мен жырлады менде, сағышын, сара сағыған. Менде, теге кісінің, сонды, туған елден айырылған, яуыз енді, яуыз. Қазір ұса жырламасы, мен аларға көңілдірі әйбірлер жырлаған болыр. Сіз енді мұнда сағыш үстіне атағанда сағыш үстеген болып шығады. Баш ұшыма салып қалдырырға туфырақ қайым ерітем кісемде деп жырлым біттігілерге. Сонда бір абзай отырды да, нек келдім мен мұнда, нек? Шылай жылап отыра. Оларының қабыл етуі бүтіндей екінші. Южын Сахалинскиларда болдым мен. Мен аэропортта қаршыладылар, шәк-шәктілер білен енді, қайын енді милли кейімдер табалар, анда Зәкия деген қаным біздің Шүпірелі районнан бек халықны бірләштіру үшін ватан пәрвер қыз ол, бек молодец қыз енді. Қаршыладылар аэропортта, қайсы келді, Таня дей, Маня дей, қайсы фәлән дейінді, сонда өзінің есімді ашылай таныштық, келдік. Мен анда бір атына болдым. Сонда бұлар шол бітінісі, мен аларыны шыраштырып, зырлаштырып, сен не үшін таңы? Бұсы Тәслиме, Тәнзиле, бұсы Файысығаны, Фәйме Фердәуіз. Не үшіліп сіз өз есіміңізіне алмайсыз?
Міне бір Маруся аламын сені Мәдина деп. Олар шуннан соң һәр берсе үз исемләрен әйтергә. Міне біздің Биләлдің кім? Тренер ма? Тренер. Әйе. Зиннатулла. Зиннатулла. Ол бит тулысы белән әйтергә өйрәткән. Бітіре әйтә біләләр бит. Құрметім зор ол кісіге. Зиннатулла деп әйтеді. Ана Захар деп тәйірген болырлар, әлекім деп тәйірген болырлар. Міне миллилік, әм артистіне қабыл ету, ол ешәу шартларына, әм кісінің ішкі дүниесіне байланген. Көп молшушы дәйіреде ешеп, милли болып қалалған. Әти әнісіне, әтісі мұлла құлағына пұшылған кодны, ол несік сақтай білген. Шунардан тұра. Егіт күшіге 70 түрлі хүнерді аз дейлер. Әмі не қызғаныш, бүгінгінде, мәселен, шолық аш суға ұста болған, түгуге, шигуге ұста болған, ерігітлерге нешіктер екінші түрлі қораш шекілі. Герше, дүния масштабында қорасақ, біз ең ұста түгуші моделерлар, ең ұста аш су ұсталары, шештарашлар, олар ерігітлер, барысыда ератлар. Сіз біне бұл хүнерлерінің барысында білесіз өзләштірген. Бұл хүнерлеріні өзләштірген сізді тұрмыш мәжбүр етті ме, мұқтажлық ма, әлін енді бұса енді өзігізінің қызықсыну болды ма, қоян келді ол? Міне қазір тапшырының башына сіз берген сұрауға еленіп қайтамыз. Мен 13 ешінде әті әм әне ұрына қалдым. Менім қарамақта екі әні кәш қалды, әм 83 ешілік әбей қалды. Мен еріп оқыдым район центрына. Бізіне, сондай құрқыныш едейінде, бізіне балалар үртларына таратырға мүмкен еділер. Шынки ауылда біздің бір туғанымыз да йоқ. Әбейім мені, мені балам бізге сондай күн келді. Ұйық башлар бәйлерге керек болды. Көзі көрмейді. Жіп, еңіне үрлі, мені құлына оқлау тұтып, қырыға қаратмыша, орамға шығармыша, әр бірі бізге ұйық башлар бәйлерге үйретті, мәжбүр етті. Шынки бала шағаның ұйық башқа әр тұтып түшәбетінді. Құшылай болды. Жыртық кейімдеріні ямарға керек болды. Біздің әтейіміз 1969 жылда 16 март күні, сайлаулар күні, ол партия саясатына қоршы күші асылыны бөлді. Хәм бізге бір тейінде пенсия шықмады шоның үшін. Біз 5 жан әбейімнің 12 сон пенсиясына ешедік. Бізге ашарға керек еді, шерге керек еді, кейінерге керек еді. Міне, не үшін мен өзімнің бала шағымды сағынмым, әм анда қойтасым да келмей. Шушы әбейімнің мені үйреткен кәсіпләрі, олар мен қалдылар енді. Сәқнаға келгеште, әнейім біздің 2 жылдан соң Мәскеуден әлеріп қайтты. Мен енді ол уақытта зор, үлкен класларда оқиды ем енді. Анан енді мен Қазанға да кетіп бардым. Демек, бұл сіздің тұрмыш дүнияны ұжасы үйреткен бір кәсіп кіне. Әмі сіз аңа өкінмейсіз? Жоқ. Бүгінгінде білімше енді сіз тікмейсіз? Әлі бүгін түніне күне тіктім. Сахна киімдері? Сахна костюмдары тігіп, бірнеше костюм. Өзімнің тігі үшін бар деп әйткені өз нешіктір істе қалған моделері? Бар менім, бір-екі костюм бар, солай сұрап тіккен әйбірлерде бар. Әмәлі оңышлы болмадылар. Аш суға ұста тігесіз, балаларының яратқан әтесі қайғырт үшен үйде сіздің қатыныңыздан да бәқітлі күші еқтір. Білмей бәқітлі деп әйтіп болам екен, ғымырында үйіне қайтмаған мұжек білен бәқітлі болам үйіне 38 жыл жылда жүріп. Бір іш қалмай тұрғандыр. Іш қалмай тұрғандыр. Йоқ, ғайләді әнді жайға салынған, әлхамдірілді. Міне ғойлат орында сөйлешкенде, енді біз әлбетті балалар орында сөйлешмей бұлдыр алмайбыз. Екі ұл, екі малай өстірген сіз. Ел ұшмасам, олысына біраз қойышты әлеккен бұғай үскен шақта? Не, қойышты өл енді ол, қойышты өл әлекті анарға. Шынки, не үшін біз аны қатырат тұттық. Шынки, 10 ешінде мен аны балет мектебіне елтіп бердім. Маның тілегіне қаршы ма? Тілегі болмағандыр әлі 10 ештегі баланың? 10 ештегі баланың балет мешісі болған әлі келсін. Шынки, урам толы группировкалар еді. Яғни сіз әні ұранынан сақлап қалар үшін, елді шығай таптығыз. Біз тұрайдық, Жданов ұрамында ұлақтан респиранты болды енді, аннан сан Назарбаев болды. Жданов ұрамында өзі біздің үйіміз бар еді. Бүттін группировкалар біздің терелерді, біздің өзі біздің үйімізді, біздің бір әрешетке күрек сәне қалмейді, малайлар соғышырғалып тірі. Ұрам малайы болмасын үшін, мен әні шошы балет мектебіне елтіп бердім.
Сіздің балаларыңыз бар бір, олар бүті сәңғатке яқын, хам сәңғат дүниесінде нендер нешікті болса, өзлерінің талантлары болған. Әмі бүгінгі күнде оларының қар бір сенің деп айтық өз елі, олар нешін сәңғаттан кеттілер деп айтым менде, өз етмәділер ма олараны? Йоқ, Марат айтты, әті бұл менікі түгіл дейді. Бұл менікі түгіл. Бүйші болғаны? Екінші балағыз. Марат. Менікі түгіл дейді. Не үшін ол бетінде сәхнеде ішләген? Жиде ел оқыды. Бір 10 ел лап мекен ішләді. Шыннан соң менікі түгіл? Менікі түгіл дейді. Бұл өз елін табалды мұ соңнан соң? Міне өзі яратқан үшін ішләп дейді түзілішілерді. Ол бүтін нәрсені біле, техник яқтан, ол бүтін нәрсені қоян біле олан білмейм. Міне, Финат әфенді, өз балаңы тәрбиелеу, өз балаңы ярату, ол табиғи халді етәбіз енді біз әне, ол бит геннан келе, қоннан келе. Әміне, ата-ана назыннан мәхрум қалған балаларға иқтирамлы, иқтибарлы, кейін зұр үрекле болу, ол бүтін күшіге де берілмей тұрғандыр. Мен бұл теманы менің баптыне қозғатасым келмей. Бұл теманы... Чүнкі... Ол бізге реклам үшін де түгіл, біз бір балаға... Йо, мен реклам үшін айтмейм. Бір балаға ярдам еттік екен, ол Құдай Тағаладан шол балаға еліклерін тілеуден ғана. Бұл бар-бір бір күшінің кейін күңілі болуын көрсет атырған бір фактор. Йо, біздің бала шақтан келе енді ол. Менің нәсілден келе. Әбейім 11 бала тапқан. 11 бала үстіне шошын мені қойнына қыстырып үстірген Меңлібек әбейім. 11 бала тапқан тудырған. Шол 11 бала янына 12-ші Етім қызын алып өстірген. 16 ерінен өткеш үлген әлбетті, нәрседендір ауырған ол. Әбейім шул алып өстірген баласы үшін өзі үлген сағынып жылады шуына. Жәлләп жылады шуына. Анан әтейім алды шуша әбейіне, Фәйріз әбейіне тәрбиеге алды шетият қаршы. Анан сайынды біз әзірек ердәм еттік енді өне шуша Русланға. Ердәм ғына енді. Песіне абы деген ұшамат ұл сізге... Ол деддім балаларынықы. Деддім балаларынықы. Ол саба юғары ұтар, ақылға зәғиф балалар. Мен ұзақ еллар онда барып үрдім, мүмкін қадар онда ердемдер. Онда нені соқмақлар етті сізді? Мен радиодан іштім аларының бір тапшыруын, бір қаршылықлы тапшыру үйді ол. Ол вақытта Лена Шафикова енді аның тапшырулары, қуатылар бойынша жазылған. Шошы балалар юртына бір тиішілі жеріне колхоз аламы, совхоз аламы, кімдердір ола. Әм шында бір тәрбиеші ханым радиодан қышқырды, қазірді мен әнтанышқан айта алмайым. Тимесін әралар біздің балаларымызға деп қышқырды радиодан. Мен шынардан саң, бұл енді жерекен бүтін дүнияға біздің балаларымызға деп әйті алған күшік кім екен ол деп, мен үзілі бардым әні. Әм шығанды, мәне, Россияда бірден бір балалар юрты жетекшісі, директоры, Имамыддин Гәрәев, ол Россияда бірден бір 50 илдан артық балалар. Әм ол еге кішкенегіне 2 ауыл үйіннен зұр бір шәәр түзді. Әлбетті біздің президенті бұл. Аңа бік көп ердемдерін етіп тұра бұл, мәне, мен деміш Әріпіз вақытында да, қазір үштен Нұрғалич вақытында да. Қам, сіз бұл ертқа бір қошанда тұзан түшірмесе сұпағына? Әлбетті, шында бар. Анда енді неше бұғын алышты. Әлік мен барған вақытта, дәлі ұтын яғалар еді. Қазір енді ол ғаз білән етілген, ол вақытта бек көп үлелер еді балалар салқын тия, шынки пешке яғу білән, меше яғу білән, қазіргі заман шартлары бір төгіл. 102 бала бар еді. Шының ертісі ятып көзге қарап етатырған балалар еді. Шыны қашықтан ұшата. Бұл кішілерге мен хәйкел қояр едім, білесің мен, хәйкел қояр едім. Міне, ол сізге нәрсе бірі деп айтсам, бұл бік тұпас сұрау болар енді. Сізге көңіліңізге ауыр болмай ма аннан қайтқаннан соң? Міне, мен әне нәрседен айтам, бізге журналистларға да ешқана түрлі халеттегі семьяларыны, ғойлаларыны, балалар юртларын түшірге тұр келе, ауру балаларыны түшірге тұр келе, тиянилері білен оралашырға тұр келе. Міне, шул ижады сәфәрден қойтқаннан соң көңілге бік ауыр болатырған еді міне. Нешіктір, ауырлық шынды, оңлатып бер алмасын. Әлбетте, ол көңіліне яралы тұрған, жәрәхәтлі тұрған, әм ойлаған кішіге мәрхәмәтлі боларға бір ел көрсеті тұрған әйбірде. Әйтеп кетті мені бірнеше тапқыр, мен шоша әтейім мені әр вақыт үйреткен ярдәмге, мұқтажларға ярдәм етерге. Шол көрмей тұрған соқыр қаршықына алып тәрбиелеткен менен. Менім қағанына сіңіп қалған, мұқтажларға ярдәм етерге керек. Үлкен мұл, бала мұл. Әлбетте бек қиын.
бик кыйын. Анда психологияктан яктан бик кыйын. Ул балаларны карап, анан соң әкренләп һәр нәрсәгә өйрәнәсең. Мин ул балаларны алып күтәреп, алар белән уйнап, карап, шулай. Алар әлбәттә, теге алардан хуш ис килеп тормый инде. Алар ул балалардан аны бит җыялар, җуалар, шул кешеләргә мин анда һәр берсен беләм, алар белән очрашам, алар мин концертларыма чакырам, шул балаларны да концертларыма чыгарырга тырышам. Ул миңа дөньяны аңлар өчен, иҗатта әсәрләремне аңлар өчен, тирәнлек өчен, кеше булып калырга кирәклек өчен, мал артыннан кумас өчен, популяр булам дип башыңны жуып, жюниорлар җырламас өчен, менә шул балалар этәреп тора. Шул халәт, шул атмосфера дип әйтик инде, сине тирәннән уйлана белә торган, һәм мәрхәмәтле була торган, кешелекле була торган, шуның белән җир тотынып тора торган икәнен аңлата торган шарт ул. Менә талантлы кеше ул һәр нәрсәдә талантлы дигән гыйбарә әйтем бар. Сез күп еллар телевидениедә дә эшләгән кеше, тапшырулар алып бардыгыз. Сез китапта яздыгыз, китапта чыгардыгыз. Сезнең мәкаләләрегез даими рәвештә газета битләрендә басылып тора. Мөхәммәт Мәхдиев, Ойдар Хәлимнәр сезгә Фердинанд яз дип кыстаган вакытлар булган. Ничек уйлыйсыз, аларның менә шушы әйткән сүзләре сезне илһамландырдымы? Әллә инде сез әле моңа соңрак әйләнеп кайттыгызмы? Менә әйттем бит инде яшьлек, җүләрлек дип. Мөхәммәт абыйлар әйтәләр, мин элек шагыйрьләр белән бик күп сәфәрләрдә йөрдем. Ул Марсел Галиевләр белән, ул Әхмәт Гаделләр белән, ул Гариф Ахуновлар белән, ул Гәрәй Рәхимләр. Ул бит үзе бер дөнья. Аларның һәр берсе бер планета. Алар талантлар, аларда уйлап табу сәләте, алар бер-берсе белән аралашу, мөнәсәбәтләр. Шунда җырлар туа, шунда шигърият туа, шуларны карап. Һәм аларның әйткән сүзләре, чөнки алар үзләренең чыгышларын эшлиләр дә җыр белән катыштыралар. Һәм шу җыр белән катыштырган вакытта мин үз фикерләремне әйтеп, үземдә сөйлим, үземдә әйтәм һәм тамашачы белән аралашам инде. Шунда Әхмәт абый, Әхмәт Рәшит абый Әхмәтҗановлар белән күп эшләдек, Гүлзадалар белән эшләгән вакытта да шулар әйтә килделәр. Мөхәммәт абый бер юлда кайтканда әйтте: "Нәкәш сиңа бит язарга кирәк." Нинди язу, нәрсә язу? Нәрсә? Аның өчен махсус белем кирәк. Махсус фәлсәфә кирәк, телең булырга тиеш, каләмең булырга тиеш синең, синең фикерең булырга тиеш, синең хокукың булырга тиеш язырга, китап язырга. Һәр кеше хокуклы дигән сүз түгел бит әле ул. Шуңа күрә бер аны бик каты кычкырып көлдем дә инде Мөхәммәт абый, аны ничек язырга, мин яза белмим. Менә ничек сөйлисең, шулай яз диде. Яза башлагач, ак кагач үзе синең сөйләр. Ягъни алар инде үзләренең һөнәри дәрәҗәсендә сездән инде булса орлык күргәннәр. Әлбәттә, күргәннәрдер инде. Мин шулай җилбәзәк кенә көлеп утырдым инде. Һәм еллар узды, еллар узды. Минем шигырьләр дә бар. Инде менә Миләүшә Ләбибовна Айтуганова да рәхмәт. Яз китабыңны, чыгар китабыңны. Инде күпме була дип, ул аны кыстый-кыстый аңар Гүлназ Шайхи шулай. Кайчан чыгарасың китабыңны дип. Бер 10 ел гомер узып киткәннән соң, инде материаллар бик күп җыелганнан соң, ул китап дөнья күрде. Менә сез шигырьләрем дә бар дип искә алдыгыз. Аларны сез яттан беләсездер. Ой, алар мен бар иннән дә һәр берсе. Теге мин табигат белән дә нитеп тә түгел, ул теге багышламалар анда, төрле ниләр үземә багышланган, анда күбрәк трагик әйберләр. Алар мен һәр сөйләмәс идем. Сезгә тормышта Фердинанд Сәләхов булып калырга нәрсә ярдәм итә? Мине тәрбияләгән, үстергән әбием, әти әнием. Мин инде әтисез бик яшьлек калдым. Әниемнең әйткән сүзләре, укытучыларым мине укытып чыгардылар. Һәм мин җырлый башлаганда ук Равил абый Шәрәфиевләр миңа әйттеләр. Равил абыйның васыяты бар миңа. Син халык көйләрен җырларга тиеш. Ул минем консерваториядә махсус программа буенча укыганымны белмичә, сиңа васыятым халык көйләреннән аерылма, диде. Илхам абый да
Һәр вакытта мин филармонияда эшләгәндә бик икамабыга ничектер шулайрак үпкәләбрәк карый дип. Бөтенесе рәхәтләп, "Эй, гитара" дип җырлап җырлыйлар. Рәхәт бит, җиңел бит. Миндә эскадрон, Сандугай, Сәлимәкәй, Таштугай, Буранбай. Бөтенесе катлаулы, авыр җырлар өчен һәр вакыт формада торырга кирәк. Ә хәзер рәхмәттән башка бернинди сүзем дә юк. Менә шушы аларның миңа күрсәткән юлы, аларның васыяты мине һаман формада тотып булырга. Халкыбыз җырларын җырлавым, нигезимнән аерылмау, минем шушы исем фамилиямдә 38 ел тотынып торырга ярдәм итә. Финат әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушы үзегез тормышта сойлаган кыйблагыздан тайпылмыйча узак еллар халык белән бергә аларны сөендереп иҗат итәргә язды сезгә. Бик зур рәхмәт, чакыруыгызга бик зур рәхмәт, кызыклы әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бүгенге сезнең сөйләшүегез, сорауларыгыз миңа бик ошады. Мин әле болай көтмәгән идем. Минем иҗатымны шул кадәр беләләрдер дип. Гомер агада китә, тапшыру ком сәгате дип атала. Аккан гомер ком кебек агада китә кул арасыннан. Менә ком сәгате агып китте. Без бик матур сөйләштек. Чиксез рәхмәтләр сезгә. Рәхмәт.